Барлықтарға сәлем, достар! Сендермен бүгін мен, Бека. Короче, достар, бүгін біздер дейтін Майнкрафт ойнайтын боламыз. Майнкрафт, бірақ мини игра ондай емес. Короче, біздер дейтін бүгін жай ғана выживание ойнайтын боламыз. Достар, сіздер видео бастамастан арнаға тіркеліп, лайктарыңызды басып кетіңіздер. Ал біз кеттік, let's go! Короче, достар, скинге мән бермеңіздер, потому что менде бағана скин болып қалды. Мына тез. Ой, мынау 10 метр. Соңғы удар! Ура! Өлтірдім қойды. Әйтеуір неше уақыт бойы қуалап жүрмін ғой. Так, тез ағаштарды добывать етіп алайық біздер ертең. Короче, сосын өзіміз ауыл іздейміз, сол ауылдан үй жасаймыз, сол ауылдың үйлерінде тұрамыз. Так, біздер ертең қазір мына ағашты тез добывать етіп алайық. Қашан болады мына ағаш өзі? Так, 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 былғи, былғи, былғи. Бітті ақыры. Кетті. Енді біз мына сиырды өлтіріп ала салайық. Короче, біздер мына жерде сиырды өлтіріп алдық бағанағы. Так, енді ауыл іздеуге көшеміз біздер дейтінім ауыл. Так, менде мынау блоктарға тіреліп қала берді. Так, ол бір жерде бар сияқты, потому что ана жерден асқабақ көрдім. Асқабақ неғып тұрады? Оның мәні ауыл бар жақын жерде, жақын емес енді, алыстау жерде, сәл алыстау жерде ауыл бар деген сөзді білдіреді. Асқабақ қалай тұрған? А, жоқ, дұрыс, арғы бетінде тұрыпты ғой, бәсе. Так, біздер ертең қазір ауыл табамыз и соның жанынан бір шахта тауып, мына шахтаға түспей ақ қояйық, қорқып тұрмын өліп қалуым мүмкін деп. Так, біздер мына жаққа кеттік, осы жақты көрейік. Осы жақта ауыл бар секілді. Шошқа өлтірмеймін мен, керек емес. Так, ауыл, ауыл керек маған, ауыл. Мен ауыл тауып болсам, короче, достар, сол ауылда жүремін, шетелдер үйіне қона саламын. Үй жағына қысылмайсың, шахтаға барасың, шығасың да, не қыла саласың. Короче, барасың, сосын шахтадан жасаған заттарыңды сол ауылда бір сандыққа салып, сосын сол үйді тонап, жоқ қылып, қайтадан өзің үй жасайтын кезде сол сөйтіп. Короче, қасыма алдағы уақытта басқаларды да қосып алатын боламын. Көп адам болып ойнауымыз да мүмкін, может, мини игралар шығуы мүмкін. Бірақ алдағы уақытта мен тек Free Fire түсіремін деген ойлар болып жатыр. Комментарийға жазып кетіңіздер, Майнкрафтты да түсірейін ба, әлде қоя салайын ба? Так, мына қойды өлтіріп алдым. Нешінші версия десеңіздер, достар, бұл 1.17-ші, 1.17.40 версия. Әдемі ойнасаңдар болады. Бұл жерде варден жоқ, бірақ варденді қоссаң, чанкың көп өтеді, телефон қатырады менің. Сол себепті мен ол версияны қоспаймын. Так, бізде ауыл неге шықпай жатыр? Ауыл, ауыл емес, а б деп қойып. Ой, кешірім сұраймын. Короче, так, біздер ауыл табуымыз керек. Ауыл тапқан соң біздер дейтін сразу сол жерге орналасамыз. Мына жақта білмедім, мына жақта көрейік. Біз осы жақты көріп, сосын артқа қайтамыз, бұл жақта тау болып қалса. Айтпақшы, достар, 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 не демекші едім мен, білмедім. Короче, есімнен шығып кетті. Так, хоп, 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 мынаны тез тез. Так, ой, экран айналып жатыр ма, не болып жатыр мен? Так, короче, достар, бізде о, тамақ демекші едім енді, как раз шығып қалдым. Е, пвп король, сен не деп тұрсың? А, пвп король емеспін, бірақ телефон жағынан нормально пвп басамын енді. Так, мынаны тез алып тастау керек маған. Давай, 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 алып тастаймыз. Так, сосын, сосын, сосын жүгіреміз енді алдыға қарап. Жүгір, шап, болған, шап. Ат жоқ, атым жоқ та, атым жоқ десең. Так, кім бар, кім бар? А, ауыл бар ма дегенім. Мен бүгін қуып жатырмын. Алдыңғы Free Fire'да да қудым, қазір де қуып жатырмын. Ауыл шықпай жатыр, білмедім неге. Ауыл, аю, кім бар деп іздеп отырсаң, бір стикер болып жүр. Гиф деген. Стикер ме, гиф па, білмедім, әйтеуір. Болушы еді, короче. Кім бар деп айқайлайтын. Или голосовой ма еді. Короче, білмедім. Қой бер оны. Бір нәрсені бастап кеттім. Өз алдыма әйтеуір. Так, мен ауыл іздеймін бірінші. Ауыл іздеп, ол ауылға орналасып болғаннан кейін барып шахтаға баратын боламын. Так. Менде ауыл шығатын ой жоқ. Так. Бізде ауыл әлі шықпай жатыр. Так, так, так. Мына жақта ауыл бар деп ойлаймын өзім. Өйткені бар секілді тұр ол жақтың жерлері. Сөйтіп ойлап жатырмын сосын. Енді ауыл болса жақсы болар еді. Өйткені менің қарным ашты. Болмаса мына жақта жануарлар жоқ. Қарын. Так. Ешқандай ауыл жоқ әлі. Көрген жоқ. Бар болса өте керемет болушы еді. Тұзақ па анау? Чё? Кім істеп тапқан? Жоқ, бұндай нәрселерге қарамаймын. Так. Бізде ауыл, ауыл, ауыл жоқ әлі. Неге? Так, ауыл жоқ әлі. Так, ауыл көрінбейді. Мына жақта болып қайту керек, бүгін мына жақта. Менің ойымша мына жақта. Күн жаққа барайық біз. Мына жерде шахта бар, менің тамағым аз, қарным ашты. Оған қоса. Так. Мына жақта ауыл керек. Ауыл бар ма, бар ма, бар ма? Ауыл жоқ секілді. Ал кетті онда мына жаққа. Мен бүгінгі зомбилармен ұнатты. О, тамақ. Тамақ. Сразу алып алайық. Бізде бүгін бұл тамақ біз үшін өте қажетті десең, так. Кеттік, мынаны өлтіріп алайық, сосын жерде қойып, так, биікке шығып ұйықтап тұратын боламыз. Сразу жасаймыз жасайтын заттарымызды. Так, сосын мына жерден бүйтіп броня, меч, топор, кирка жасаймыз да. А, зомби! Кеттік, қаштық. Өлтіреміз, кет, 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 let's go. Let's go. Спидран, спидран, кет, let's go. Короче, пошел, я пошел. Так, жоқпын мен. А, ой, сұрғанмын мен. Так, қолыма, так, кім кететін еді ол жерден. Так, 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 бол, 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 шық, шық, крипер жоқ. Крипер. Ауыл! Ауыл, ура! Ауыл! Енді өліп қалмасақ болғаны, ауыл, ура! Уху! Ауыл таптық. Бағана мен дұрыс жол таңдап, ана жаққа келгенімде жаман болушы еді. Осы жерде ұйықтай салайын деп қуып кетсем. Короче, біздер ауылға жетейін деп қалдық. Кузница! Все, мен железом бар менде. Железо бар. Кирка бар десем болады, менің ойымша. Кирка болады енді кузницада. Өйткені ол кузница ғой. Сразу мына бетке өтеміз. А, су зомби жоқ, пожалуйста. Кет, кет, кет. А, помогите. Все. Фух. Кірдім үйге. Жеттім, так. Ағашым жоқ, менің тамағым бар. Я, ура! Тамақ! Уху! Короче, мен көзге болады. Сосын аха. Өте қауіпті. Жоқ, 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 бауырым. А, қателестім мен. Бауырым, жоқ, жоқ, қайтайық, қайтайық, бауырым. Бауырым, қайтамыз. Ойнамаймын, болды. Ойнамаймын, бауырым. Бара бер, ойнамаймын, қорықпа. Мынау өлтіреді мені. А, тактика есть тактика. Короче, бүйтеміз, сосын мынаны алып тастасам да болады негізі. Почему есік неге ашылмайды? Зачем? Так. Да, мына есікті ашамыз. Мынау. Так, қай жерден ол? А, мында. Учу, учу. Уи. На. На, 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 на. На, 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 на. На, на. На. Мә саған. Адай, бұды, бұды, бұды. Алданба деген. Ну, өзің осыны қалап тұрсың, не? Да, келсек, братан, десең, так. Мына жерден сразу тас қылышымыз жасаймыз да. Мына жерді қасып тастаймын. И сразу есік жабамын. Сосын мына жерге факел қоямын. Сосын мына жерден шығамын. Сосын ана өлтірдім. Я, өлтірдім. Так. Терезе түстім. Еке. Жоқ, терезе жоқ. Так, онда мен мына верстагымды алып кете берейін басқа үйлерге. Кім? Жоқ, скелет, пожалуйста. Жоқ, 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 жоқ. Все, бердім. Мынаны сосын. Да, жоқ. Так, короче, мына жақта зомби мен паук қырып жатыр. А, жоқ. Бауырым, бауырым, келмей қой. Саған бұда түсетін орын жоқ. Орын жоқ. Дижо, Все. Бұл пароль не деп тұрады. Всем бір криперді өлтіргенге. Бізде сандық керек. Ауылдағы сандық. Мынада бар. Өйткені үйлердің бәрін білемін, қайсында сандық бар, қайсында жоқ екенін. Так, жоқ, мынада білемін, 100% жоқ. Так, сосын мына үйде тоже жоқ. Так, мына үйде де жоқ. Значит, кузницаға кеттік. Кузница бізде біреу ақ. Мына үй, ол кузница. Так, кузницаға кіреміз, сосын. Так, неге кирка жоқ? Эх. Не болды бағана? Крипер кеп қалды ғой, ё, шошып кеттім ғой. Мына ауылды мен өзім құртып отырмын негізі. Не еще құрта бердім. Керек емес бұл ауыл. Көшіп кете салдым ғой, көшіп кете салдым. Болмай ғой көшіп. Так, біз енді бір үйге кіріп ұйықтай салайық. Сосын огородтарын сыпырып аламыз да жоқ болып кетеміз ғой. Так, короче, сен жедел тұр. А, ей, кет, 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 кет. Қоймайды. Келе береді, келе береді. Так, мен сразу мына жерден шлем мен алымды киіп алайын. Но оларды үнемдеп істету керек, сол себептен мынарды аламын. Сосын ананы киіп аламын, как голем келеді. Ол големге де төтеп беру керек маған. Яғни голем ол келді. Өйткені жетімді ұрдым. Сол себепті мына жерден шығып. Голем қайда? Давайте онда мына төсегін алып, сықпай шыға берейін мен. Төсегін алып дегендей, короче. Так. Мына жерде скелет. Попа, поп, let's go, попа, let's go. Хоп, хоп. Өлтіріп тастаймыз. Сосын мына жақтағы тауықтарды өлтіріп алайық. Тауықтар, бері келіңдер. Өлтірдім бір тауықты. Енді екінші тауықты өлтіреміз. Сосын голем өзі де жүр екен мына жақта. Онда кеттік, големге барып пранк ұстаймыз. Давайте. Не, не, не. Не, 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 не. Голем, олайынан болмайды. Тұра. Голем мырза. Мына жақпен қашып кетсем болады ма? Сыттым. Run. Ду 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 ду. Қашамыз, қашамыз, қашамыз. Бір, екі, үш. Хопа. Кел, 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 кел. Все, смело. Любой, бегем. Мен сырғып түсіп кетіп. Нә, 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 нә. Короче, өлтірдік енді. Мына голем бар еді. Големде қанша железо бар екен? Менде екеу болып 5 железо түсті. Так, мына жерде мен мынаны киіп ала салайын. Жылтырап тұр. Короче, мен огородтарын кеттік, жинап аламыз біздер дейтін тез тез. Так, мына жерде жинап алайық. Болмай емес. Басқа мен өзім. Өйткені өйткені. Так. Неге алынбайды? Инвентарым толып қапты мен. Так, бұл жерде маған керек емес заттар. Сразу мынаны тастаймын. Мынаны тастаймын. Сосын мынаны тастаймын. Сосын, сосын, сосын мынаны тастаймын. Так, кеттік. А, тоқта. Үш мына жерде тоқтата аламыз тез тез. Сосын мына жердегі кіретін жақ ақ деді. Бұл сиырларды өлтіріп алғаннан соң пешеницаларды бұзып аламыз. Пешеницаларды бұзып алайық біз тез тез тез. Так, бұзып аламыз, бұзып аламыз. Так, так, так. Тез. Сөйтіп бәрінен нан жасаймын мен деген. Нан жасап, қатып қатып ба. Экран қуып жатсам білмеңдер. Білмеймін, сондай жатыр менде. Так. Мына жердегі ой, жасамай қояйық ведро несін. Так, бізде неден броня жасай аламын ба бүйтсем? Жоқ, значит, бүкіл қойып қоя салайын. Так, сосын мынаны сразу бүйтеміз, сосын, сосын, сосын. Так, сразу добить етеміз да. Айтпақшы, мен жердің астына бір қазып кетейін. Жердің астына бір тас жинап қайту керек маған. Әйтпесе ағаш заттармен жүрмін әлі. Мен жолым болмады. Енді жолым болды. Біз жерлерді тез тез қазып шығайық. Сөйтіп жердің бетіне шығамыз. Әйтпесе біз тек меч қана бар, тас, басқа заттардың бәрі ағаш. Так, тез мынаны сындырып аламыз. Тез, тез, тез. Крипер кетіп тұрса, иә. Help me, help me деп, короче. Так, біз мына тастарды қазып алайық тез тез. Так, достар, мен өзіме біршама етіп тас қазып алдым. Так, сол қас, қас емес, тастар жетеді деген ойдамын. Так, мына жердегі суды алып қойғам. Тамағымды алып жеп ала салайын. Так, тез тез жейміз. Сосын. Так, ой, ренжімеңіздер, ренжімеңіздер. Так, короче, ренжімеңдер. Видео ұнаса, достар, лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Қош, сау болыңыздар. Келесі бөлімде мен дейтінім осы ауылда қалам ба или қалам ба или ош көшем ба, соны келесі бөлімде көретін боламыз. Ал қош, сау болыңыздар. Пока пока.